Баршаңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгін қартаю әжімдеріне қарсы жүзім жапырақтарынан маска жасаймыз. Ол үшін бізге балғын жүзім жапырақтары керек. 5-6 дана жүзім жапырақтарын жуып, жақсылап шайып аламыз. Жүзім жапырақтары А, В, С, Д, К дәрумендерінің құнды көзі болып табылады. Осы витаминдердің арқасында жүзім жапырақтары терінің қартаю процесін бәсеңдетуге көмектеседі. Жапырақтарды салфеткамен қорғатып аламыз. Жүзім жапырақтары теріні жасарту үшін өте жақсы көмектеседі және барлық тері түрлеріне жарамды. Достар, менің видеоларымды қай елден, қай қаладан көретініңізді білу өте қызықты. Жаза кетіңіздер. Жүзім жапырақтарын орап, майдалап кесеміз. Достар, каналға жазылыңыздар. Мұнда сізге керекті рецепттер табатыныңызға сенімдімін. Ыдысқа жүзім жапырақтарын салып, үстіне 150 мг сүт құйып, блендермен езіп аламыз. Сүтте теріні ылғалдандыруға және нәрлендіруге көмектесетін Е дәрумені бар. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецепттермен достарыңызбен бөлісіңіз. Дайын болған қоспаны електен өткізіп аламыз. Дайын болған қоспаны ыдысқа құйып, үстіне біраз қасық жүгері крахмалын салып, жақсылап араластырамыз. Жүгері крахмалы терідегі артық майды тамаша сіңіреді және терінің қызметін қалыпқа келтіреді. Маска негізін баяу отта үздіксіз араластыра отырып, қоюланғанша пісіреміз. Маска негізін бөлме температурасында суытып, ыдысқа құйып аламыз. Кокос майы терінің серпімділігін жақсартады және ерте түсетін әжімдердің алдын алады. Бір шай қасық кокос майын қосып араластырамыз. Дайын болған масканы шын ыдысқа құйып, тоңазытқышта бір аптаға дейін сақтай аламыз. Бұл масканы аптасына 3 рет бет, қол және мойын терісіне жағып 30 минутқа қалдырамыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен жуамыз. Масканы қолданар алдында қолыңызға, білегіңізге жағып, сынап көріңіз, немесе дәрігерден кеңес алыңыз.
Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.